Шоқан музейі кесенесі мен ескерткіші жөнделіп жаңғыртылады. Облыс әкімі Бейбіт Исабаев Кербұлақ ауданына жұмыс сапарында Қазақтың ұлы ғалымы ағартушы Шоқан Уәлихановтың зират басына барды. Тарихи орынға келетін туристер үшін кесенеге апаратын 6,5 шақырым жол күрделі жөндеуден өтуде. Оған 278 миллион теңге қаржы бөлінген. Өңір басшысы бұдан өзге күреңбелдегі бірнеше нысандарылады. Жауаптыларға қандай тапсырма берді? Сюжеттен көрейік. Бейбіт Исабаев алдымен Шанханай ауылынан 5 шақырым жерде орналасқан Шоған Уәлиханов атамыздың зиратында болды. Арнайы Құран бағыштап, рухына тағзым етті. Артынша облыстың ауласына жөндеу және абаттандыру жұмыстары қажет екенін жеткізді. Жауаптылардың мәліметінше, 1985 жылы ауылдан зират басына дейін асфальт жол төселініп, 2019 жылы кесенеге 4,5 миллион теңгеге жөндеу жұмыстары жүргізіліпті. Облыс әкімі қосымша тапсырма беріп, бүгінде төселініп жатқан жолдың сапалы әрі жылдам аяқтау керек екенін айтты. Президент тапсырмасына сәйкес Шоқан Уәлиханов музейіне жөндеу жұмыстары қажет. Себебі туризмді дамытуға және туристердің көптеп келуіне сеп болмақ. Өңірге барған облыс әкімі музей ішін аралап жаңалау жұмыстарымен танысты. Артынша 1979 жылы бой көтерген музей іргесіндегі Шоқан ескерткішіне көтерілді. Сатылары сын көтермей, сынуға шақ тұрған құрылыс материалдарының бары байқалды. Мына жерде қараңыз, бәрі клик отырған. Үстіне ана бата ойынан су аққанда мына бәрін көтеріп жіберген. Ескерткіштің өзі сіздер құрастырдыңдар ма? Иә, бронзамен қайталап, иә, байлап орнына келтіреміз. Не біз енді нақты шыққан жоқ, мына бір бұрышында тесік бар дейді. Су ағады дейді. Оны жабыңдар. Иә, жабамыз. Айта кету керек, өңірде әлеуметтік дүкендер саны артып келеді. Бұл ең алдымен тұрғындарға тиімді. Облыс әкімі осындай дүкендердің біріне барды. Бағаның қолжетімділігін бағамдады. 1 литр қанша сіздерде? 1 литрі бізде 610 ең арзаны. Сіз қанша дейсіз? 750. Май арзан, иә, өте арзан. Мұнан соң Бейбіт Исабаев Сарыөзектегі құрылысы басталған бірнеше нысанды аралады. Бірі Көксай кен орнын игеру кәсіпорнының қоймасы. Құрылыс монтаждау жұмыстары 1 наурызда басталыпты. 3,5 миллиард теңгеге салынып жатыр. Әзірше 100-ден аса қызметкер жұмыс істейді. Объектіні іске қосса тағы 80 жаңа жұмыс орны ашылады дейді компания өкілдері. Өңір басшысы болашақта ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына серпін беретін нысан деп бағалады. Сапар барысында Бейбіт Исабаев өңірдегі ауыл аманаты жобасы аясында атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Қарашоқ ауылдық округінің ұсынған жобасы 293 миллион теңгені құрайды. Яғни аймақта мал шаруашылығын дамыту, сүт фермасы, макарон, тұшпара цехы, жылыжай, шаштараз, қолөнер бұйымдарын жасау орталығы, жанар жағармай бекетін салу жоспарда. Облыс әкімі пайызсыз берілетін мемлекет қаржысын тиімді пайдалануға бағытталған бастамадан оң нәтиже күтетінін жеткізді. Келесі жылы тағы алыңдар, расширация етіңдер, тағы алыңдар, тағы алыңыздар, жасаңыздар. Ол жасаған нәрсені ешкім алып қолмайды ғой, балаларыңа, немерелеріңізге қалады ғой кейін. Ертең пенсияға шықсаңыздар да ақыл кеңес беріп басшыға, әй балалар, былай жасаңдар деп отырасыздар. Талдықорған қаласындағы Айсұлу тігін фабрикасы қарқынды дамып келеді. Оған дәлел аудандарда да филиалдар ашылған. Сарыөзекте де жұмыс істеп тұр. 2022 жылдың қараша айында жұмысын бастапты. Бүгінде 25 адам қызмет етеді. Текелде аштық біз. Істеп отырмыз, 40 адам. Швеница. Біз болашақ қойған мақсатымызда Жетісу облысының бір аудандарын ашуға. Алакөл ауданы, Сарқанды ауданы, Ақсу ауданында, Панфилов ауданында. Өзіміз сол мақсатқа келе жатырмыз, жұмысымыз жүріп жатыр, объем көбейгенден цехтар ашыла береді. Осылайша облыс әкімі өңірдегі құрылыс және жөндеуді қажет ететін нысандарды толығымен аралады, жұмыс қарқындарына баға беріп, сәттілік тіледі. Шалқар Нұрмұхамбет, Жасұлан Шынкенже, Қайрат Қазтұрғанов, Кербұлақ ауданы.